Алейкум, қадірменді көрермен. Бүгінгі видеомыз бірнеше күннен бері дүйім жұртты дүрліктірген Жанат Бақты есімді кісінің асыл дінімізге қатысты, Алла Тағалаға қатысты айтқан ауыр әрі қисынсыз пікірлеріне байланысты болмақ. Сонымен қатар регрессология, реинкарнация деген тақырыптарды қарастыратын боламыз. Ол кісі өзінің Instagram, Telegram, Facebook секілді бірқатар әлеуметтік желілердегі парақшаларында Алланың миссиясы бітті, жаратқан былай деп жатыр, Алла былай деп жатыр, мына атамыз немесе бабамыз былай деп жатыр деген секілді сөздерді айтып, көпшілікті наразы етті. Яғни көп адамдардың наразылығын тудырды. Осы уақытқа дейін айтқан, әлде айтып жатқан барлық әңгімелерін егжей-тегжейлі талқылаудың қажеттілігі жоқ деп ойлаймын. Өйткені олар өте көп және жүйесіз, қисынсыз. Бірақ біз бүгін ол кісінің әңгімелерінің өзегі түп тамыры болған регрессология деген нәрсе жайында айтатын боламыз. Регрессологияны түсіну үшін одан алдын біз реинкарнация деген нәрсені қарастыруымыз керек. Реинкарнация дегеніміз индуизм, буддизм секілді бірқатар діндердің негізгі идеясы болып табылатын жанның, рухтың бір денеден бір денеге өтуі, көшуі. Бұл жалпы логикаға, сау ақылға, қисынға келмейтін нәрсе. Ғалымдар оны адамның өлімге деген қорқынышынан, өлімнен қашу үшін ойлап тапқан қиялы деп баға береді. Бұл нәрсе жалпы қазақы ой-санамызға да, дүниетанымымызға да келмейтін нәрсе. Қазақта керісінше қамшының сабындай қысқа ғұмыр, сынақ мекен, өткінші дүние, жалған дүние деген секілді ұғымдар бар. Бабаларымыздың ешбірі кезінде пәленше деген адамның денесінде болғанмын, пәленше деген жануар болғанмын, пәленше деген өсімдік болғанмын деген секілді сөздерді ешқашан айтпаған. Өйткені бабаларымыз сан ғасырдан бері мұсылман. Асыл дінімізде бұндай жаңсақ тұрпайы сенімнің қате екендігін ашық айтады. Оған өмірдің уақытша сынақ орны екендігі туралы айтылған, сондай ақ ертеңгі күні әр іске сұрау болатындығы туралы айтылған жүздеген аятты, мыңдаған хадисті дәлел ретінде келтіруге болады. Ал енді регрессология деген нәрсеге келетін болсақ, регрессология бұл ағылшын тілінен past life regression деген сөзден аударылады, яғни өткен өмірдің регрессиясы деген нәрсе. Бұл реинкарнация деген ұғымға негізделген көзқарастар жүйесі. Оның процесін түсіндіретін болсақ, адамды гипноздап, адам санасын байсалдық күйге түсіріп, неше түрлі сұрақтар қойып, адамды өткен өмірлерін еске түсіруге тырысу әрекеті деп бағаласақ болады. Бүгінгі таңдағы рационалды ғылым регрессологияны үзілді-кесілді жоққа шығарады. Тіпті психология саласының білікті мамандары өткен өмірді регрессиялау техникасын психология ғылымының беделін түсіретін тәжірибе деп таныған. Соңғы кездері регрессивті гипноз әдісі көбінесе эзотерикалық бағыттағы әртүрлі тренингтерде өзін-өзі дамыту құралы ретінде қолданылады. Оны батыс елдерінің, сондай-ақ бізбен көршілес Ресей мемлекетінің психологиялық бағыттағы тренинг коучтарынан көре аламыз. Сондықтан бұл бізге аяқ астынан келген нәрсе емес, біраз уақыттардан бері алыс жақын елдерде тарап жатқан псевдоғылыми әдіс. Регрессологияны қолданушылар айтады, кейбір адамдар өткен өмірлері туралы немесе болашақ өмірі туралы естеліктерге қабілетті болады дейді. Бұл әрине қате нәрсе. Өйткені адам жаны басқа тәндерге ауысып, көшіп, секіріп жүрмейді. Сондай ақ болашақ атты тылсым сыр дүние жаратушыға ғана, Алла Тағалаға ғана мәлім нәрсе. Өткен өмір регрессиясымен айналысатын терапевттер өздерінің техникасын зиянсыз деп санаса да, медицина саласының мамандары адамды гипноз күйіне түсіріп, иллюзия жасау жеке тұлға үшін өте қауіпті және жойқын болуы мүмкін деп санайды. Бұл иллюзиялар психикалық осалдықтың жоғарылауына және басқа да психикалық жағымсыз салдарлардың орын алуына әкелуі мүмкін деп есептейді. Регрессивті гипноз сеанстары кезінде адамдарда ауыр психикалық зақымдану жағдайлары болуы мүмкін екендігіне сүйенген кейбір елдердің денсаулық сақтау министрліктері ресми түрде азаматтардың денсаулығын қорғау мақсатында аталмыш регрессия сеанстарын өткізуге тыйым салған. Бұл псевдоғылыми реинкарнацияға негізделген көзқарастар жүйесі біздің елдің кейбір азаматтарына қалайша өтімді әсер етуде. Үш қайнаса сорпасы қосылмайтын айдаладағы елдердің сеніміне азаматтарымыз не себепті арбалуда? Оның себебі мынада. Олар шындықпен емес, қулықпен арбауда және бір емес бірнеше әдістерді бірге қолдануда. Біріншіден, психология ғылымының атын жамылып, соның терминдерін пайдаланып, әртүрлі манипулятивтік әдістерді қолдануда. Екіншіден, олар бізге қастерлі болған діни тұрғыдағы құдай, жаратушы, пайғамбар, періште, рух, киелілік деген секілді ұғымдарды жамылып, өз мүдделеріне қарай пайдаланып, айлар жасауда. Үшіншіден, олар бәрімізге қастерлі болған ұлттық мәндегі қазақылық, тектілік, бабаларға деген құрмет, батырлар, билер, алаш, алаш зиялар деген сияқты ұғымдарды қолданып, тіпті кей тұста ел үшін ерен еңбек сіңірген аңызға айналған бабаларымыздың
Мәселен, Қожа Ахмет Яссауи, Абай Құнанбайлы, Шәкәрім Құдайбердіұлы, Әлихан Бөкейханұлы, Міржақып Дулатұлы деген деп аттарын айтып, олар былай деп жатыр деп адамдарды елеңдетіп арбауға тырысуды. Білдірмеуге тырысқандармен анық айқын біліп қалып жатады, қайдан келген дүниелерді басшылық қалып, нені насихаттап жатқандары. Мәселен, астралды менталды әлем, карма, регрессиясы, наставник-хранитель деген сияқты сөздері арғы жақтарындағы олардың сенімдерін біздерге айшықтайды. Бұл жалпы регрессология деген псевдоғылыми тәжірибемен айналысып, оны насихаттап, сонымен адам емдеп жүрген тырнақша ішінде ондай кісілер біршама, олардың негізгі көздеген мақсат мүддесі қандай екендігі бір Аллаға ғана мәлім. Осы тұста айта кету керек маңызды дүние, көп жағдайда бұл қисынсыз әдіске, құбылысқа жын шайтандардың да қатысы бар екендігін, адамдардың миын ашытуға, әртүрлі нәрселерге сендіруге, тура жолдан тайдыруға өте үлкен үлес қосып жатқандығын мұқият қарайтын болсақ, анық байқауымызға болады. Бұл жердегі адамның ерекше наразылығын тудыратын нәрсе ол қоғамдағы, табиғаттағы кез келген құбылыстарды өз пайдаларына қарай ыңғайлап, бұрмалап қолданатындықтарында. Мәселен, бізге сенбесеңдер, құрып кетесіңдер, бәлеге ұшырайсыңдар деп үрейлендіріп, психологиялық манипуляциялар жасайтындықтарында. Білесіздер, бір ай алдын, осыдан бір ай шамамен алдын, Түркия, Сирия елдерінде, сондай-ақ біз еліміздің бірқатар қалаларында орын алған зілзала апаттары бар. Мәселен, соларға байланысты да сенбегендердің жағдайлары осындай болады деген секілді көпшілікке үрей туындатуға әрекеттенуде. Бұл видеодағы мақсат біреуді жамандау емес, мақсат маман ретінде көпшілікке ақпарат беру, сақтандыру. Әйтпесе Жанат Бақыттың жеке басына ешқандай наразылығым жоқ, ол кісіде бір бауырымыз, әпкеміз тек қателесуде, адасуда өкінішке орай. Алла қаласа дұғадан Құдай тағала жүрегіне шынайы имандылық беріп адасуынан айықсын деп тілейміз. Халқымызда даналық бар, адасқанның айыбы жоқ, үйірін тауып қосылса деген. Сөзімнің соңын Алла елшісінің Алланың оған игілігімен сәлемі болсын сөзімен тәмамдауды жөн көрдім. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаһу алейхи ва саллям айтады: «Үмметімнен өзін пайғамбармын деп атайтын 30 өтірікші шықпайынша, сот күні қиямет сағаты орнамайды, ақиқатында мен пайғамбарлардың ең соңғысымын» деген. Алла тағала еліміздің сыртын жаудан, ішін даудан сақтасын.